Бірінші үйден осындай номер шығып атса, кешкейдің концерттің программасын толтырып тастайтын сияқтымыз ғой. Я, сон дәстүрлі кәріс ән айтса, комиссияға бірден ұнайды. Шын? Ну, ауыртуандың ба? Жоқ, дұрыс. Қорықпаңыз. Қарасыңдар шектеріңе. Ол қаппайды ол жай сөйтіп ойнайды өзі. Дауыс жаман ғой адам. Соғым туралы ойланып көріңдер. Ой, ренжімеңіздер енді. Давай. Жүре аласыз ба? Сен бас сен. Жүре алмайтын сияқты. Давай. Жүр. Арғы аяғыңа салсай салмақ. Жүр. Жақсы. Ой, айналайын, бош ен тезірек жүрші. Не мұны салпаң етіп? Беке! Беке! Тұра тұр! Мына бір. Не дейді? Беке! Тұра тұр. Сөйлесейік. Айналайын, айттым. Беке. Көнсең көндің, көнбесең бар ғой, заң жүзінде сөйлесеміз. Заң қоя тұр, адам сияқты сөйлесу олайық бірінші. Ана ережең конкрет дұрыс емес қой сенің, Беке. Айналайын, ауылды қала сияқты таза ұстайық деген мен дұрыс емес па мен? База жоқ, ол дұрыс. Енді ал. Мен Беке бар ғой, өзім үшін жауап бере аламын, әңгіме жоқ. Қоқыс тастама дей ме, тастамаймын. Ит үшін жауап бермеймін мен бірақ. Ол ит қой. Таңертең кетеді, қаңғырып жүреді соны. Міне көрдің ба? Итің бетімен кеткен. Сені тыңдамай көрінген жерде жүреді. Бұлай жалғаса береді болса сенің итің ішімдікке салып кетуі мүмкін. Сөйтіп қарыз болады ма? Ой, сен қойшы. Сен оған тиіспе. Жоқ, енді Беке үшін ғой, мен қалай қадағалаймын мен? Үйден шығарма. Ол ит қой, өзі біледі ғой. Итіңді қадағаласаң қадағаладың, қадағаламасаң итіңді көрген жерде бар бақан. Нанға ине салып беріп жерім бітті. Болды. Кеттік жүр. Айттың ба болды ғой қызға? Қойшы.